Балдаурин балаларға арналған әндер байқауы өз мәресіне жетті. Бүгін Астанада балдырғандарға ән арнаған үздіктер анықталды. Байқауды балалар жылына орай Қазақстан телерадио корпорациясы жариялаған болатын. Өнер бәйгесіне елдің барлық аймағынан 60-қа жуық автордан 109 ән келіп түскен. Соның ішінде 5 ән ең үздік деп таңдалды. Қуыршағым, Жау, Жаңбыр, Балапаным, Әңгелек және Көк орай көктем әндеріне арнайы бейне баянда түсірілді. Қазақ тілінде жазылған, арнай балаларымыз үшін жазылған жаңа әндер жоқтың қасы деуге болады. Және жалпы білесіздер, балабақшада болсын, мектептерде болсын, бұл қазір үлкен проблема. Сондықтан да біз осындай көктем кезінде осындай үлкен республикалық сайыс жарияладық. Бұл байқауға үлкен кәдімгі кәсіби деңгейдегі мамандар қазылық етті.